Хабарымызды өзге тақырыптармен жалғастырамыз. 12 мамыр халықаралық медбикелер күні. Қоғамда игілікті мамандық иелеріне деген сұраныс қашанда жоғары. Облысы тәулік бойы адам жанын араша болуға үлес қосып жүрген аққалаттылардың қатары аз емес. Солардың бір қатарымен әріптесім Гүлайым Намерген тілдесіп қайтты. Бұл эндоскопия бөлімінде медбике қызметін атқарып жүрген Гүлмира Назарованың күнделіктісі. Алдына келген науқастың асқазан ішек жолдарына дәргердің көмегімен тексер жүргізеді. 20 жылдық тәжірибесі бар маман 10 жыл инсульт орталығында егу медбикесі, аға медбикесі болған. Халық саулығы үшін аянбай қызмет етіп жүрген Гүлмира сүйікті мамандығының арқасында әлі де талай алғысқа бөленетініне сенімді. Айтуға оңай болғанмен өте ауыр мамандық мейірбеке, ол дәрігердің кейінгі науқастардың денсаулығына жауап беретін мамандар болып есептеледі. Уақытылы дәрі дәрмегін беру, уақытылы жаңағы күтімін қарау, ол барлығы медбекеге байланысты. Медбекелер өзінің мамандығын сүйіп жақсы жасаса, науқастарда тез айығып салып кетеді. Өзім сүйіп түскен мамандығым, медбекелерді, барлық медбекелер күнімен шын жүректе құттықтаймын. Енді еңбектеріне жеміс тілеймін, дендері сау болсын. Осылай науқастарымыз аз болып, біздің ықылас ниетімізге бөленіп, аман есен жазылып шығуын тілектеспін. Ұлт саулығы жолында аянбай тер төгіп жүргендердің бірі 51 жастағы Гүлсара Ахметжанова. Еңбек жолын 1993 жылы бастаған ол, бүгінде облыстық перинаталдық орталығының бас акушері. 23 жылдан бері осы міндетті атқарып келеді. Бүгінге дейін шамамен 10 мың сәбидің кіндігін кесіп, өмірге келуіне сеп болған. Тәжірибелі маман сырқатына ем дертіне дауа іздеген жанның көңіліне демеу бола білу маңызды екенін айтады. Уақыт сымыра отырып жатыр, өзім кешегі кішкентай қыз болып келіп едім, енді міне отырыңызда 30 жыл болды. Осы мамырдың 4-інде жұмысқа кірдім, 93 жыл ол кезде Жоева Екатерина Бетоевна еді. Ол кісі қазір құрметті демалыста. Сол кісінің біз шәкірттеріміз, көптеген қатаң жағдайда науқастар түседі, себебі біздер 3-ші деңгейіміз, регионализация жөнінде 3-ші деңгей болғандықтан барлық аудандардан, облыстардан біздерге келіп түседі. Сондай кездерде қатаң әйелдерді барлығын күтіп, баптап, солардың барлық ем-домдарын жасап жүрген осы орталық оң қызметкерлері, дәрігерлерден кейін. Былтыр облыстық перинаталдық орталықта шамамен 9 мың нәресте дүниеге келді. Мұнда барлығы 321 орта буын медицина қызметкері бар. Мерекеге орай ана мен бала орталығында жиын өтіп оған қала аудандардан шақырылған акушерлер қатысты. Айта кетейік, бүгінде өңірде 5600 медбике аянбай қызмет етіп, жылы сөз бен шипалы ем иесі атанып жүр. Гүлайым Намерген, Әдіржан Спандияр, Дидар.